أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله سبحانه وتعالى بارشامزغا بوسا سابقتارمزدا خيرلا بيريكيلي пайдалы етсін иншаллах дүниеміз ахиретіміз үшін. Сөз алдын бір айтам келетін нәрсе, жалпы мынау біз осы өңірде айтамыз ғой, Орта Азияда Ханафи мазхабын ұстанады, Мысырда Шафии мазхабын ұстанады, Оманда Шафии мазхабы, Африканың кейбір елдерінде жаңа Мәлики мазхабын ұстанады, кейбір ислам әлемінде Хамбали мазхабын ұстанады деп төрт мазхабты біз не қыламыз, көбінше тілге тиек етеміз. Бұның қандай пайдасы бар? Жалпы мазхаб ұстау бізге керек пе, керек емес пе деген мәселе туындайды. Сонда ғұламалар, ислам ғұламалары адамдарды үшке бөледі, кейбірі беске бөледі, кейбірі төртке бөледі адам деңгейінде. Жалпы адам ойлауы мүмкін ғой, бізге мазхаб ұстау не керек бар өзі? Құран сүннет болса болды емес пе? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Құран сүннетті тастап кетті ғой бізге. Ал дұрыс хадистер жинаған имам Бұхари, имам Муслим айтып кетті ғой. Сол екеуімен амалсақ жеткілікті емес пе деп адамға кей кезде ой келуі мүмкін. Сол үшін бір айта кететін нәрсе, жалпы адамдардың деңгейін ғұламалар әртүрлі топқа бөледі. Соның қысқасын айтатын болсақ, үшке бөлсек те болады. Бірінші тобы, бұлар мүжтахид мұтлақ дейді. Былай айтқан уақытта Құран сүннеттен үкімді өздері еркін алатын. Бұлар арабтың тіліне де, грамматикасына да өте бай. Былай айтқан уақытта Құран, хадис не себепті түсті, не үшін айтылды, ол қандай мағынаны білдіреді, барлығын толық жете білетін, шариғаттың негізгі мақсатын терең түсінетін адамдар. Бұлардың мысалы төрт имам сияқты. Төрт имам кім? Әбу Ханифа, имам Мәлік, имам Шафии, имам Ахмад ибн Хамбал. Бұлай қараса төрт мазхаб иелері. Бұлар мүжтахид мұтлақ. Көрдіңіздер ма? Бұлардың заманда барлық адамдар сол кісілерге қайтып мәселе сұрайтын болған. Әр қайсы өз заманда не жеке дара ғалымдардан болғанда. Сол үшін ол кісілерден барлығы кеп мәселе сұрайтын болған. Алла тағала оларға білім есігін ашып қойған азаматтар болды. Бұлар мүжтахид мұтлақ. Олар жеке өздеріне қалады, олар іштегі айтылады. Бұлай қарайтын болса, қазір олар сияқты мүжтахид мұтлақтар жоқ. Олар сияқты мүжтахид мұтлақ ғұламалар жоқ, оны бір ауыздан бүкіл ғұламалар айтады. Мүжтахид мұтлақ Құран хадистен тікелей өздері үкім алатын, сөйтіп фәтуа беретіндер жоқ. Ал екінші топтағы адамдар бар. Екінші топтағы адамдар бұлар мүжтахид. Мазхабтағы мүжтахидтер. Мысалы, Ханафи мазхабы бар. Солай емес пе? Ханафи мазхабында мүжтахид ғұламалар көп болды. Мүжтахид Ханафи мазхабындағы мүжтахидтер. Бұлар кімдер? Мысалы үшін имам Тахауи секілді, Бадрдің Айни секілді Ханафи мазхабындағы. Бұлар Ханафи мазхабындағы мазхабты терең біліп, мазхабтың негізін, қағидаларын, сүйенген дәлелдерін, оның мақсатын толық түсінгендер. Бірақ мазхабтың ішінде де олар. Басқа да мазхабтарды біледі, бірақ Ханафи мазхабын терең біледі. Терең зерттеген. Бұлар да ғалым, бұлар екінші деңгейдегі адамдар да. Мысалы, имам Шафии мазхабында да ғұламалар көп болған. Имам Навауи сияқты, имам Субки сияқты. Бұлар не? Сол Шафии мазхабында не? Бұлар танымалды. Сол мазхабтың неғыл дәлелдерін, сол мазхабтың айтқан сөздерін, сол мазхабтың ережелерін неғылды, бұлар танымалы қылды. Бұлай айтқан уақытта сол Шафии мазхабына үлес қосты да. Үлкен ғалым болды. Олар не? Сол мазхабта ғалым еді. Алайда ол басқа мазхабтарды білмейді деген нәрсе емес, бірақ сол Шафии мазхабын басқалардан гөрі терең білетін. Сол секілді Хамбали мазхабында да бар, сол секілді Мәлики мазхабында да бар. Бұлар неғылады? Бір мазхабқа сүйенеді. Бір мазхабқа сүйенеді, бір мазхабтың негізіне сүйенеді, төрт мазхабтың біріне. Ал үшінші тайпалы адамдар бар. Үшінші тайпалы адамдар бұлар не істейді? Бұлар сол өз қай елде өмір сүретін болса, сол елдің мазхабына сүйенеді, жүгінеді. Бұл ауам халық дейді. Жалпы қарапайым халық. Олар талабатын әлім емес. Олар не? Олар жаңа білімге уақытын бөле алмайды. Жұмыс бар. Немесе жасы келіп қалды. Білім жолын кеш түсінді. Алайда оларға не? Сол бір мазхабты, сол еліндегі мұайен бір мазхабты ұстау оларға не болады? Оларға міндет болады.